Сәлем достар, сендермен мен Ерасыл Калибеков, сендермен бүгін мен видеоның астында сұрағандай Майнкрафттан Let's Play түсіремін, бірақ Skywars деген менде Skywars жоқ болғандықтан міне Майнкрафттан түсіргім келіп отыр, бірақ енді екеуі де бір дегендей. Сондықтан мен бүгін осы видеода мен выживание емес, творческий қылдырып отырмын, себебі менде выживаниеда мен онша қатты жақсы ойнамаймын, бірақ бауырым жақсы ойнайды. Егер де келесі видеода мен бауырыммен ойнағанымды қаласаңыздар, яғни по сети ойнағанымды қаласаңыздар, онда осы видеоға бір 10 лайк жинап тастайық достар. Осы видеоны жатса, видеоны лайк басып, каналға жазылып кетіңіздер. Комментке жазып кетіңіздер, бауырыммен видео түсірдім. Мен осы видеоны түсіру үшін неше түрлі бір нәрселерді өшірдім әйтеуір. Керексіз фотоларды, бірсе мынаны Майнкрафтты өшіріп, одан қайттан көшіріп, әйтеуір сөйтіп жүріп бір нәрсе істедік қой. Енді барлығы да сіздер үшін достар. Мен осындай қысқаша енді үй жасап отырмын, мен онша қатты жасай алмаймын. Егер де жасай алмай отырсам, ренжімеңіздер достар. Жоқ, жоқ, жоқ. Майнкрафт ойнап отырмын. Кете Көшіре алдың ба? Иә, иә, иә. Немен істедің? Майнкрафттан видео түсіріп отырмын. Шаршап кеттім. Бала табиттен көрген. Уф, кешегіде еріп қалам ба деп тұрмын ғой. Достар, енді видео ұзақ болмау үшін. Достар, міне біз өзіміздің үйімізді, шағын ғана үйімізді аяқтап біттік. Енді бұл жақта енді не істесек болады? Жоқ, мына жерден бір орташа бөліп қояйық. Мына жерін бөліп қояйық. Мен өзімнің бөлмем болады. Майнкрафтта мен өзімнің бөлмем болады, ура, деп айтып отырған дейді. Мына жақта енді төсектерді қоямыз. Ана мынау қоямыз. Одан кейін мына жерге тағы бір кухня. Бір кухня үлкен болып кететін сияқты ғой деймін. Достар, стоп қойға отырамын. Не достар, біз өзіміздің кухняда, яғни асхананы жасап қойдық. Мына жерде енді тағы да бір есік қойып қояйық. Есікті қоя берейік. Ал мына жаққа біз қоямыз. Қоямыз, қоямыз, төсекті қоямыз. Төсек қайда? Көкті жақсы көремін, көк түс деген менің сүйікті түсім. Енді бір достармен ойнаған кезде, не по сети ойнаған кезде не. Сол кезде керек болып қалады. И, достар, мына жерден сундук жоқ, сундук қоятын бөлме бөлек жасаймын. Ол үшін уақыт кетпеу үшін видеоны стоп қойып қоямын, достар. Ренжіп. И, достар, біз осымен өзіміздің видеомызды аяқтаймыз. Егер де осы видео ұнап жатса, лайк басып, арнаға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар және колокольчикті басып кетуді ұмытып кетпеңіздер. Достар, комментке жазып кетіңіздер және де комментте осының екінші бөлімін түсірейін бе, немесе түсірмеймін бе. Сау болыңыздар, достар. Пока!